Спорт жаңалықтарына келсек. Дзюдо күресінен Кеңес одағының батыры Ережеппай Молдабаевты еске алуға арналған жасөспірімдер арасында халықаралық турнир басталды. Шымкент қаласындағы жеңіл атлетика кешенінде өтетін сайыста 500-ге жуық жас палуан бақтарын сынамақ. Ұлы отан соғысы кезінде өшпес ерлік көрсеткен Ережеппай Молдабаев бірінші Украин майданында Бердичев қаласын азат етуде және Висла өзенінен өту барысында неміс басқыншылармен ұрыста қайталанбас ерлік көрсетеді. Ережеппай атамыздың ерлігінің арқасында Қызыл армия Висла өзенінен еркін өтіп жауға тойтарыс береді. Ережеппай Молдабаевтың денесі Польша жеріндегі Груца селосында жерленген. Кеңес одағының батырын ұлықтау мақсатында жерлестері жылда халықаралық деңгейде турнир өткізуді дәстүрге айналды. Бұл жарысты өткізудегі мақсатымыз балалар арасында, балалар жылы аясында салауатты өмір салтын көптеп насихаттау, достық қатынасты нығайту, және де алдағы халықаралық республикалық жарыстарға құрама командалы анықтап, балалардың даярлығын тексер болып есептелінеді. Бұл іс-шарамыз биыл екінші жер өтуде, және де қалалық күнтізбелік жоспарға сәйкес жылда өткізіп тұру жоспарлануда. 500-ге жоқ балуан мен 100-ге тарта арулар татамиде өз мықтылықтарын анықтайтын болады. Алғашқы күнде Шымкент қаласындағы спорт мектептері арасындағы нөмірі 10-ші күрес түрлерінен мамандандырылған спорт мектептерінің дзюдошылары жеңіліссіз келеді. Шымкент қаласының мықты балуандардың бірі 73 келден ауыр салмақта белдесуге шыққан Мансур Рахматұлы қарсылас шақ келтірер емес. Өзбекстанның Шыршық өңірінің балуандары да өз мықтылықтарын тантуда. Мамандардың назарына ілінген спортшы құрама сапына мүше болып алынады. Жеңімпаздар есімі ертең белгілі болады. Гүлнар Асқарқызы, Илья Шолдас, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.